Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен Айгерім. Бүгін мен сіздерге өзім сосиски в тестені қалай жасаймын, сол рецептімен бөлісемін. Сосиски в тестені тура осы рецептпен жасасаңыздар, видеода көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ және де дәмді болып шығады. Видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен қамырымызды елеп аламыз. Бір ыдысқа жылы сүт құямыз, жылы су құямыз және де оның үстіне құрғақ ашытқы саламыз. Енді араластырамыз. Ашытқымызды бір араластырып алғаннан кейін 2 шай қасық қант қосамыз, 1 шай қасық тұз қосып жақсылап араластырамыз. Одан кейін сұйық май қосамыз, яғни күнбағыс майын қосамыз. Барлығын араластырып аламыз да, илектен өткізілген ұнды қосамыз. Мен ұнды осылай 2-ге 3-ке бөліп қосамын. Ұнның барлығын салғаннан кейін қолмен илеп көресіздер. Егерде қамыр қолдарыңызға жабысып, әлі жұмсақтау болса, тағы да біраз ұн қосып жібересіздер. Менің қамырым мына жерде сәл жұмсақтау болды. Қолыма жабысқаннан кейін біраз ұн қостым. Қамырымыз тура осындай болу керек. Енді бетін жауып, жылы жерге қоямыз. Мөлшермен 1-1,5 сағаттан кейін қамырымыз осылай биік болып көтеріледі. Сол кезде сосиски в тестемізді жасаймыз. Тура осылай үстелдің үстін қолымызды майлап аламыз. Одан кейін қамырды бірнеше бөлікке бөлеміз. Енді қамырымызды алып, тура видеодағыдай 2 қолымызбен созамыз. Үстінен сәл осылай басамыз. Енді сосискемізді алып, ішіне салып, ораймыз. Тура видеодағыдай сосискемізді айландыра ораймыз. Тура осылай барлық сосискаларымызды жасап аламыз. Бетіне жұмыртқа жағамыз. Одан кейін жылы жерде 15 минуттай сәл көтерілгенше ұстаймыз. 15 минутта қамырымыз сәл осылай көтеріледі. Одан кейін духовкада 200 градуста қызарғанша пісіріп аламыз. Сосиски в тестеміз дайын болды. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Егерде рецептім ұнаса, лайк басып, комментарийда пікірлеріңізбен бөлісіп қойыңыздар.